шашты ана, жастығым балам дейді, ақылды бала, ай күнім анам дейді. Армысыз ардақты көрермен, эфирде ана мен бала, және мен қарақат. Бүгінгі бағдарламада балалар ұйқысының бұзылуы мен оның себеп салдары және емдеу жолдары жайында невропатолог дәрігерден кеңес аламыз. Ал балаға қалай ұрыспауға болады, яғни ашу тоқтатудың айласын психолог маман түсіндіреді. Сондай-ақ 4 ұл тәрбиелеп отырған жалғызбасты әкенің жай күйімен танысамыз. Студияға келген бүлдіршіндерден мақал-мәтелдер сұраймыз. Ендеше біз бастаймыз, сіз көрермен болыңыз. Кейбір адамдар түнде ұйықтап жатып сөйлейді, күлет, жылайды, кейде шошып оянады, тіпті орнынан тұрып кететіндер де бар. Мамандардың зерттеуіне қарағанда мұндай жағдай балаларда көп кездеседі. Мұның себебі неде? Оның денсаулыққа зияны бар ма? Қалай тоқтатуға болады? Жауапты балалар невропатологы Жанар Әлиевадан сұрап көрейік. Хош келдіңіз, Жанар ханым. Сәлеметсіз. Сөзіміздің басындағы айтқан баланың ұйықтап жатқанда күлуі, жылауы, шошып оянуы неден болады? Ұйқы дегеніміз ол бірінші дене мен ағзаның қалыпты жағдайда, мысалы түн мезгілінде тынығуы. Көп жағдайда балалардың ұйқысы бұзылады, ең бірінші жаңағы балалардың мінез құлқына байланысты. Одан кейінгі сыртқы ортаның әсері, яғни дұрыс демалмау, ата-ананың күнделікті тамақтану ережесін, күн тәртібін, баланың ұйықтайтын мезгілін дұрыс жаңағы үйлестірмеу. Тағы бір жақтай, ата-ананың балаға деген қарым-қатынасы, или өздерінің арасындағы қарым-қатынастың бәрі бірге келе, яғни ұйқының бұзылуына әсер етеді. Екінші бір жағдай, баланың ұйқысының бұзылуы көріністеледі, шаршау, жылау, түнде кейбір балалардың жаңағы жүруі, яғни еріксіз, өздерінің еркінен тыс. Одан кейін түнде кіші дәретін жіберіп қоюы балаларда жиі кездеседі. Бұның бәрі, яғни кейбір соматикалық немесе неврологиялық ауруларға да байланысты болады. Сондықтан ұйқының бұзылуын, бұл ауру ма, әлде бұл қалыпты жағдай ма білу үшін, яғни маман дәрігерге атана келу керек. Дер кезінде, ерте, яғни ажырата білу керек. Яғни бұл қалыпты жағдай. Ережені сақтамадым, соның салдарынан болды. Немесе неврологиялық жағдайға байланысты, немесе соматикалық, яғни тұмау кезінде болады бұл. Балалардың жаңағындай іш ауырған кезде ұйқының бұзылуы, денсаулығында бір әлсіздік болған кезде балалар мазасыз болады. Бұны ауру емес, бір өзгеріс деп қабылдау керек. Яғни бір белгілі бір нәрсенің симптомы, белгісі деп қарау керек. Жаңа айтты жатсыз, кіші дәретін жіберіп қою, ол тұқым қуалау мүмкін бе? Кіші дәретін жіберіп қою тұқым қуаламайды. Яғни баланың жүйке жүйесі әлсіз, нәзік, соның салдарынан болады. Яғни балада бір тежелістің пайда болуы, немесе күйзелістің пайда болуы, яғни кіші дәретін түн мезгілінде жіберіп қоюға әкеліп соғады. Яғни медицина тілінде біз оны энурез деп атаймыз. Немесе бұл жаңағы бүйрек зәр шығару жолының бұзылысы кезінде осындай көріністер болады. Сондықтан дер кезінде қойған нақты диагноз аурудың алдын алу, емделу, яғни асқынбауына келеді. Жақсы, ал енді бізді тыңдап отырған ата-аналарға кеңес ретінде баланың ұйқысының тыныш болуы үшін не істеу керек? Не істеу керек? Бірінші, күн тәртібін қолға алу керек. Яғни бала дұрыс тағамдану керек, дұрыс ұйықтау керек мезгілінде, яғни күнде бір мезгілде бала жату керек. Үшіншіден баланың ұйықтайтын бөлмесі, яғни сай болу керек, төсегі жайлы болу керек. Оның бәрі осы ұйқының бұзылуына әкеліп соғады. Сосын кешкілік мезгілде тағы бір айта кететін жағдай, теледидарды, компьютерді, немесе телефонда бала отырмау керек. Яғни ұйықтаған кезде ми тынығу керек. Мида кәдімгідей тынығып, олда өзінің әрбір ұйқы өзінің этабында жаңағы жақсы демалып, жақсы өзгеріспен, жақсы әсерде бәрі өту керек бір қалыпты деңгейде. Яғни ми тынықпағаннан кейін мида бүкіл орталықтардың бәрі
мида, біздің жүруіміз, тұруымыз, сөйлеуіміздің бәрін реттейтін. Солардың арасындағы байланыс үзілген кезде осындай өзгерістер болып жатады. Сосын бала көзінен өзі жаңағыдай телефоннан көріп алама, бір қорқыныш сезім билеп тұрады. Үрей пайда болады. Жалғыз жатқысы келмейді. Жаңағыдай біреу қарап тұрған сияқты әсер болып, сондай шағымданатын балаларды жиі кездестіреміз. Ондай балалар қазір соңғы кезде жиі көп. Оның ненің әсерінен ондай жағдайға? Невроз дейміз, невротикалық өзгеріс деп атаймыз. Бұл өзгеріске әкелетін жаңағы мидың тынықпауы. Миға деген жаңағы сыртқы ортаның әсері ең бірінші. Сондықтан жаңа мен айтқан нәрселерді ата-аналар есте сақта бәрін жүйелейтін болса, бұндай өзгерістердің бәрінің алдын алуға болады. Әсіресе бұл кішкентай кезде 4-5 пен 9-10 жасар аралық балаларда жиі кездесіп тұрады. Иә, ал кіші дәретке отырып қойып жүрген балаларды қалай емдеу керек? Ең бірінші кіші дәретке түнде жіберіп қоятын балаларды ең бірінші педиатрға барады. Педиатр жаңағы бала дәрігері. Ол кісі мысалы балаға тиісті зерттеу шараларын тағайындайды. Яғни бірінші бүйректің қызметін тексеруге, бүйректің жаңағы зәр шығару жолының қызметін тексеру керек. Яғни анализдер тапсырады. Зәр анализі, жаңағы ультрадыбысты зерттеу. Содан кейін келесіне жаңағы ер бала болса урологқа жіберу керек. Яғни урологиялық тұрғыдағы өзгерістің бәрін жою керек. Одан кейінгі үшінші этапта невропатологқа келу керек. Яғни невроздың ең бірінші жаңағы себебі жаңа сыртқы ортаның әсері, одан кейінгі жаңағы ағзадағы өзгерістер. Соның алдын алып дұрыс зерттесе, дұрыс емдесе, біз невропатологтар көбіне электроэнцефалограмма деген зерттеу бар, яғни мидың функционалдық жағдайын тексереді. Яғни мидың орталықтары қалай жұмыс істеп жатыр, қалай бір-бірімен байланысты, яғни өзгеріс бар ма, жаңағы патологиялық тұрды. Соның бәрін қорыта келіп, жаңағы энурезін алдын алып, емдеп, оның болашақта баланың жаңағы ағзасындағы өзгерістерінің болмауын алдын алуға болады. Түнде жаңағыда кіші дәретке отыратын балаларды ата-аналар тосып жатады. Ересектеу болса да, мысалға 10 жастан жоғары жастағы балалардың өзін төсекке бұлғап қоймас үшін тосып жатады. Осы қаншалықты дұрыс? Тосудың ол зиянды әсері жоқ. Яғни баланың ол не себептен дәретке жіберіп қойды. Яғни балаға сигнал түспейді. Орталық жүйке жүйесінен жаңағы сигнал түспейді. Яғни бала ұйықтаған кезде ұйқының әрбір сатысы бар. Сол кезде қатты ұйықтайды, жаңағы импульс дейміз сигнал түспегеннен кейін бала төсекке жіберіп қояды. Оның ең бірінші жаңағы энурезді ең бірінші емі ол дәрі тағайындау, емдік шаралар тағайындау. Жақсы. Мына суреттерді сөйлетсек, бұл жерде не көріп тұрмыз? Мына суретте мына қыз баланың яғни түнде өзінің еркінен тыс жүруі. Яғни өзінің сана ешқандай жаңағы есеп бермейді, бала өзіне жауап бермейді, яғни түнде өзінің еркінен тыс жүруі. Өте қорқынышты, иә? Бұл енді ауру деп аталмайды. Бұл яғни бір нәрсенің әсерінен пайда болады. Яғни бала қатты шаршаса болуы мүмкін, бала дұрыс демалмаса болуы мүмкін, немесе стресстік жағдайға ұшыраған кезде осындай өзгерістер болады. Бұл ауру ретінде алып қарауға болмайды. Бұл бір белгілі бір өзгерістің салдарынан болатын жағдай. Осылай жүрген баланы оятса, оятуға болмайды. Болмайды дейді. Оятуға болмайды. Өйткені оятқаннан кейін эмоционалдық тұрда бала мысалы жылауы мүмкін. Шок алады. Жаңағындай басқа бір әсерге ұшырауы мүмкін. Жақсы. Келесі суретке көшсек. Бұл да сол жаңағы баланың өзінің еркінен тыс терезенің алдына шығуы. Яғни сана өзінің түнде ұйықтағанда ешқандай өзіне есеп бермейді. Бала ұйқысынан тұрып терезенің алдына барады. Ең бірінші бұл айтады. Бұл жерде көп жағдайда қазақ өзіміздің емге сүйенсе, не традиционный дейміз ғой, яғни традициялық емес емге сүйенсе айтады. Ненің баланың төсегінің қасына ылғал төсеніш қою керек. Сол кезде бала өзі оянады. Ал енді оны болмайды деп, ол бала бірдеңге ұшырап, ыстыққа күйіп қап, тағы да басқа бір
соғылып қалып жатса, соған қарап тұра ма сонда? Жоқ, сондықтан біз айтамыз ата-аналарға, яғни бала ұйықтайтын бөлмеде жаңағындай қатерлі заттар болмау керек. Терезе мысалы биік этажда тұрмау керек. Баланың қасында үнемі ата-анасы болу керек. Баланы жалғыз қалдырып болмайды. Қадағалау керек, иә. Ал мына жерде? Мына жерде баланың жаңағы жылауы, түнде ұйқыдан тұрып, мысалы жылауы, яғни қорқыныш, үрей баланың түрінде, яғни баланың ұйқысының бұзылуы. Осындай жағдайларда ата-ана қалай баласын тынышталдыру керек? Құшағына қысып, қасында екенін? Құшағына қысып, мейіріммен балаға қарау керек, баланың жақсы тынығу керек, баланың жаңағы ұйқысы тыныш болу үшін ата-ана ең бірінші баланы бір мезгілде тамақтандырып, бір мезгілде жатқызып, сол тәртіпке үйрету керек. Сондықтан жаңағы осы жоғарғы айтылған өзгерістерді ең бірінші, яғни бұл ауру ма, немесе бұл жаңағы ағзада болып жатқан сыртқы қоршадағы өзгерістерме білу үшін біз электроэнцефалограмма жасаймыз. Яғни мидың қандай бөліктері қалай жұмыс істеп жатыр, қандай өзгеріске ұшырап жатыр, оған емдік дәрілік тағайындау қажет пе, қажет емес пе, сол арқылы электроэнцефалограмма арқылы білеміз. Бұл тексеруді жасауға не негіз болады? Жаңағы түнде шошып жылаған, жаңағы біз айтқан проблемалар бар ата-аналар, яғни бірінші осы ем түрін өту керек қой тексерістен. Ең бірінші осындай бала мазастанды, жылады, ұйықтамайды, түнде жүреді, кіші дәретін жіберіп қояды деген ата-аналар дәрігерге келіп, дәрігер жаңағы барлық айтылған шағымдарды қорытындылай келе, әр баланы өзінің қажетті тексеру шарасына жібереді. Осы тақырыпқа байланысты ата-аналарға қосымша ақпарат кеңесіңіз? Ата-аналарға бірінші кеңес, яғни егер балалардың бойынан осындай бір ауытқушылықты байқасаңыздар, өз беттерінше емдік дәрі, басқа бір жаңағындай емші-домшыларға бармай, қажетті маманға келіп тексеру шарасын өту қажет дер едім. Невропатолог мамандығы тікелей осы проблемалармен айналысады, иә? Жұмыстарыңызға берекет тілейміз, көп-көп рахмет. Ары қарай бағдарламамыз жалғастырайық. Түнде ұйықтап жатып сөйлейтін адамдардың әрекетінен табыстау бизнесін дөңгелетіп отырған отбасы бар екен. Мысалы, Ұлыбританияда Карен Леннардтың күйеуі ұйықтап жатып сөйлейді. Алғашқыда жарының бұл әрекетіне мазастанған Карен оны дәрігерге көрсетпек болады. Бірақ анықтап қараса, күйеуі түсінде ылғи өзі жайлы жақсы, жағымды әңгіме айтады екен. Ақыры Карен мұның барлығын видеоға түсіріп, оның сөзін өзі арнайы ашқан блогқа жіберіп отырған. Жұрттың барлығы таңертең ұйқыдан тұрғанда бүгін Карынның күйеуі не айтты екен деп, оның блогын оқитын болған. Тіпті кейіннен Карен Леннард ұйықтап жатып сөйлеген күйеуінің сөзін астына бүгін дүкенге қандай жаңа тауарлар келетінінде жазып отырған. Артынан олар интернет дүкен ашқан, міне ұйқысыраған дауыста осылай ұтымды табыса келетіндігі жайлы қызықты бір дерек. Бала тәрбиесі әке мен анаға бірдей жүктелген міндет, парыз. Алайда тағдырдың тауқыметін тартып, түрлі себептермен балаларын бір өзі бағып тәрбиелеп жатқан жалғызбасты әкелер де бар біздің қоғамда. Сондай әкелердің бірі Нұрлан Ахметжанов 4 ұлымен бірге бүгін ана мен бала бағдарламасына келді. Ал Нұрлан мырза, қош келдіңіздер. Бүгінгі жағдайларыңыз қалай? Жағдай сол. Үйде отырамын, 4 баланы қарап. Жұмыс жасамайсыз? Жұмыс істемеймін. 4 балаға өзіңіз қарайсыз? Өзім қараймын, иә. Өзім апарамыз, школға өзім әкелемін. Жәрдем ақы аласыз? Аламын, иә. Қанша уақыт болды? Бір жыл болды қайтқаны, февральда қайтты, 12-17. Не себептен? Ауырып қайтты. Қандай диагноз қойып еді? Басында әрін жиналған деді. Сонымен қайтты. Осы жақында жылым бердім. Әрине ер азамат үшін 4 бірдей баланы бағып қағу, ол енді үйде отыру ол үлкен сынақ. Шамаңыз келмейтін тұстарда болатын шығар. Оның үстіне кілең ер балалар екен. Иә. Қандай бір қиындықтар бар? Школға қиналасың кіші. 3 жыл мектепте? 3 жыл мектепте. 3 жыл бақшаға бармайды ғой? Бармайды, бұрыс кезекті. Бір уақытта емес те бәрі, әр уақытта.
әр уақытта. Біреу таңертең, біреу түстен кейін. Сабағында өзіңіз, тамағында өзіңіз дайындайсыз, кірінде өзіңіз жуасыз, көмекшіңіз жоқ. Ағайын, туыс, бауыр қараласпай ма? Ағайын, туыстар бар бұнды, әкішім ертеде қайтыс болған. Үйде жалғыз ұлмын. Өзіңіз жалғыз ұлсыз. Әпке қарындастарыңыз, апаларыңыз бар. Қарайласып тұрады ғой? Қарайласамыз бағында, сөйлесіп тұрам. Жез қызғанда тұрады, біреу қарлашында сағар жүрді. Ал енді жолдасыңыздың жағынан нағашы жұрты қол үшін беріп? Көмектесіп тұрады. Көмектесіп тұрады. Неде тұрады? Мамасы Россияда тұрады. Папасы осы Астанада тұрады. Мен тіпті елестете алмай отырмын. Бір өзіңіздің тек осы төрт балаға өзіңіз ғана қарап, ол өте қиын ғой, ол ер азамат үшін өте қиын. Ал үлкен ерлік деп айтар едім. Әлде өмірдің өзі сізді үйретті ме? Икеміңіз бар ма еді жалпы осы үй тірлігіне, бала күтіміне келгенде? Әдетте ер азаматтардың икемі келмей жатады ғой. Басында жүрдім, біраз істей алмай, үстіне үйрендім бәрін. Үйрендіңіз. Ал жалпы өзіңіз қандай жұмыс жасап едіңіз? Охранада істедім. Күзет мамандығы. Күзетте істедім, яғни. Ал енді бұрын үйдегі бала тәрбиесіне жалпы араласушы ма едіңіз? Араласқанмын, былай айтамын. Өзім жұмыста боламын. Көбіне жолдасыңыз қарады? Иә, өзі қарады. Енді ол кісінің қазір көзі жоқ. Барлық жауапкершілік өзіңіздің мойныңызда. Осы кісі осындай тірлік жасаған екен ғой деп қадірін әсіресе қазір ұғынып жатқан шығарсыз. Айтып қоясың. Неше жыл отастыңыздар? 11 жыл тұрдық. 11 жыл. Үлкеніңіз 11-де. Ал балалар, таныса отырайық. Ал, есімің кім? Батырхан. Батырхан, неше десің? 8-де. 8-де есің? Нұржан. Я, неше десің? 7-де. 7-де есің? Аха. Темірлан. Жасын 10-да. Жасы онда, ең үлкені Темірлан, үйдің үлкені екен. Ал, кішкентай бауырыңның есімі? Айта ғой. Санжар. Санжар батыр, жәрәйт. Темірлан, үйдің үлкені екенсің, әкеңе көмекшісесін шығарсың? Да. Ал, үйде әкен қандай жұмыстар істейді? Сен қандай жұмыстарға көмектесесің? Төсек. Төсекті кім жинайды? Ыдыс-аяқты кім жуады? Еденді кім жуады? Ал? Бәрін бі? Да, барлық үйдегі жұмысты кім жасайды? Мен. Солай ма? Бауырларың көмектесе ма? Жарайды. Сен бауырларға көмектесесің ба? Сабақ, оқу? Да. Тамақты кім дайындайды? Папам. Кірді кім жуады? Папам. Жақсы. Жақсы жуа ма? Таза жуа ма? Сабақ жасауға көмектесе ма? Да. Қатал емес пе әкелерің? Ұрыспай ма? Ал, қандай адам әке? Жақсы. Ұрыспай ма сендерге? Жоқ. Сендерді күте ма, жақсы көре ма? Да. Жарай, қайсың өнерге жақынсыңдар? Қаны, кім тақпақ білет, кім ән айту білет? Аппақ тойған оралып, базарын мұн алып, келді алысын сапермен аязаты оралды. Жақсы. Ал, Темірлан? Құтты болсын жаңа жыл, шышы тұр жарысан, жанында айсы жүр, қуан балаша. Жарайды, бәрекелді. Ал, момақа? Жаңа жыл бол бұл, басқа қадам оң мұ, төрі төреде, жаңа жыл бізге құтты жол бұл. Жақсы, бәрекелді. Кенже бала не дейді екен? Құтты болсын жаңа жыл, шышы тұр жанында, жанында айсы жүр, қуан балаша. Ой, жақсы. Қандай армандарың бар? Өскенде кім болуды армандайсыңдар? Мен өскенде полиция болам. Қазақстанды қорғайым. Бәрекелді. Қан, Нұржан? Мен өскенде үй салам. Құрылысшы боласың яғни, иә? Иә. Үй салатын жақсы. Кімге саласың үйді? Папаға. Бірінші, мінекей, нағыз жігіт әкеме үй салып берем дейді. Арманың орындалсын айналайын. Кішкентай жігіт, кенже жігіт не армандайды екен, кенже бала? Өскенде полиция болам. Сенді полиция, бәрің полициясындар ғой? Бәрекелді. Сіздің арманыңыз қандай? Үйге, баспана керек. Амал әрекет жасап көрдіңіздер ма? Макемақта бардым. Тіркелдіңіз, е? Тіркелдім. Енді? Қалада да тұрмын, осында. Кезекте тұрсыз? Кезекте тұрмын.
қазіргі жалдамалы пәтерде сіздер тегін тұрасыздар? Тегін. Уақытша, иә? Қай уақытқа дейін? Осы декабрьді кіргізді. Иә. Бір жылға дейін бере тұрамыз деп. Ал енді болашақта үміттісіз. Мемлекет тарапынан үйлі болып қалармын деген үмітіңіз бар. Енді шын мәнде ер адамның басынан не келіп, не кетпейді. Бұл да бір Алланың сынағы ғой. Шыны керек осы қоғамда өз балаларынан бас тартып, барлық жауапкершілікті әйелдің мойнына асып қойып, екі аяғын аспанға көтеріп жүрген әкелерді де көріп жүрміз. Олардың қасында әрине сіздің осындай балаларыңызды жетімсіретпей, барлығына өзіңіз бағып, қағып, қарап, қасынан табылуыңыздың өзі үлкен ерлік. Біз де тілектеспіз, бағдарлама ұжымының атынан сізбен байланыс үзбейміз. Әрқашанда амандықтарыңызды тілейміз. Сабырлы болыңыз, еш уақытта мойымаңыз, күш-қуат тілейміз сізге. Ал балапандар, сендерге әкелеріңді тыңдап, сабақтарыңды жақсы оқып, әкелеріңе көмекші болыңдар, үмітін ақтаңдар деп тілек білдіреміз. Көп-көп рахмет, амандықта жақсы хабармен жүздесуге жазсын. Әрі қарай бағдарламамыз жалғастырайық. Ұстаздар үшін жақсы жаңалық. Білім министрлігі көктемде мұғалімдер оқушыларға смартфон арқылы баға қоя алатындығын хабарлады. Мобильдік қосымша әзірге Қарағанды облысы мен Алматы қаласында сынақтан өтіп жатыр. Жұмысын жеңілдететін жаңа жобаға ұстаздар оң баға беріп отыр. Соңғы жылдары абитуриенттер бұрын көштің басын бермей келген заңгер, есепші мамандықтарын емес, көлік жөндеуші, дәнекерлеуші, электрик сынды мамандықтарға таңдау жасайтын болған. Бұл қуанарлық жағдай десек те болады. Өйткені елімізде дәл осы сала мамандары тапшы. Қазір таңнан кешке дейін кеңседе отыру сән емес. Биылғы сұранысқа ие мамандықтар тізімі осыны дәлелдейді. Сұранысқа ие мамандықтардың бірі автокөліктерге қызмет көрсету, жөндеу және пайдалану. Бүгінде бұл мамандық бойынша 10 мың талапкер оқуға түскен. Астанада шетелдіктерге арналған халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Енді елімізге жұмыс іздеп келгендер бұрынғыдай 5 күн құжат рәсімдеп жүрмейді, бар шаруасын 1 сағатта бітіреді. Бұл шетелдік бизнесмендер үшін де ыңғайлы болып отыр. Сондай-ақ орталықта медициналық дактилоскопиялық тексеруден өтуге болады. Бұған дейін еңбек мигранттарының мәселесімен Ішкі істер министрлігі айналысатын. Баланы еркелетіп ұстау керек, тілді алғыза білдіру керек. Ауырысқа мен түк пайда болмайды ол. Ұруға неғымаймын, қимаймын өзім балдарымды. Себебі енді қорқасын қазір неше түрлі жағдайлар болатқаннан кейін. Содан кейін енді қорқытып, ұрсып жаңағы сөйтіп тәрбиелеуге тырысамын енді. Жалпы ұру емес, тыю керек баланы бір. Кері әдеттерден, жалпы қатты еркеліктерден тыю керек. Сол тыймай-тыймай бір күнде бірақ тиса, енді әрине ол оған әсер етеді. Оны жәймен деп басынан солай ұстап отыру керек. Жаңа бізде ұлы даналық сөзіміз бар ғой, баланы жастан деген. Бала өсірдік, 4 бала, ұрғанымыз жоқ, соққанымыз жоқ. Өздері айтқанды екі етпейді, онда бірақ та біз ауылдық жерде тұрдық. Қазір қаланың балаларының тәрбиесі бөлек. Бірақ та дегенменен ұрып соққанмен ол пайда болмайды. Әрбір адамда мінез бар, ашуланасың ғой әрине. Бұның дұрыс емес, енді бұзақылық жасадың дегендей ұрсып тайтасың әрине, конечно. Сәпсім еркелетіп, нетіп жіберсең балада еркелеп басқа мүмкетеді. Өзіңді ұстау керек, балаға түсіндіру керек, айту керек. Осылай дұрыс, осылай дұрыс емес. Бәрімізде солай болды ғой енді. Кішкентай кезімізде тоже солай бүлдірдік. Айғалаймын алғашында. Содан кейін кішкене біраздан кейін отырып сабырлап кеп, ойбай балам кешір, жарайды енді, екінші де үйтпеш деп балам үйтем. Әйтпесе қатты нетсең жылайды ол адам, ренжиді. Қат ашуланғанда ішінен сана қойып, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10-ға шейін сана ашуын кетеді. Сол ашуды сәл басып, соң кейін сәл өзіңе келесің. Ұрғанда да кішкене қолдың сырты емес, ішімен, алақанмен дегендей, сосын оны қатты батпайтындай, зақым келмейтін жерінен деген сияқты, бастан емес, етті жерден бір. Ол былайынша айтқанда біздің сипағанымыз ғой енді, оларға орған болып көрінер, бірақ керісінше одан жаман болмайды, тәрбие алып, келешекте ондай қателіктерге жол бермей, ол жақсы болады керісінше.
Ашу дұшпан, артынан түсіп кетсен қайтесің, түбі терең қуысқа, дейді. Шынымен де ашуланып тұрып айқайлаймыз. Тіпті жанымыздан да артық, жақсы көретін баламызға да ашу үстінде қатты сөздер айтып қаламыз. Өз әрекетімізге жауап бере алмайтын сәттер өмірде жиі кездеседі. Осындай сәттерде не істеу керек? Ол туралы студия қонағы психолог Әсел Исаханова айтып береді. Әсел, қош келдіңіз. Ашу негізі дұшпан. Біздің балаларымызға біз өте көп ашуланамыз, себебі олар өте әлсіз. Ең басты ашудың үш деңгейін қарастырып өтейік. Ең бірінші деңгей ол біздің өткен шағымыз. Егер де біз өткен шақты айтатын болсақ, ең біріншіден өткен шақтағы бізде қандай да бір мәселелер. Мүмкін ол біздің ата-аналарымызбен бірге белгілі бір қарым-қатынастардың шешілмеген мәселелер шығар. Немесе біз өзіміз кішкентай бала кезімізде армандаған ойларымыз үлкейген кезде оны іске асқан жоқ шығар. Соның барлығы бізге кедергі жасайды. Және де біз оны балаға өзіміздің армандарымызды, немесе өзіміздің мәселелерімізді жүктеп қоямыз. Сонда біздің балаларымыз, біздің ойларымызды анықтамаған кезде, немесе жасамаған кезде, біз сол кезде оларға ашуланамыз, және де айқай саламыз. Екінші кезең ол қазіргі біздің осы шағымыз. Осы шақта біз баланы қалай көреміз? Біз оны әр қашанда салыстырамыз. Біздің көршілермен, туыстармен, немесе газет журналда көрген балалармен салыстырамыз. Баламызды ашуланбау үшін қазір нақты, ерекше тұлға, ерекше жан деп қабылдауымыз керек. Егер де біз оны әр қашанда салыстыратын болсақ, әр қашанда басқа біреудің баласы өзгеше, ерекше, өте күшті болып көрінеді. Ал негізден ең жақын, ең бізге сүйіктіміз ол біздің баламыз. Әрине. Ең соңғы ол болашақ. Болашаққа келетін болсақ, болашақта біз балаларымызды әр қашанда оны президент, әнші, немесе бір үлкен қоғам қайраткері. Көп нәрсе күтеміз. Дипломат деп, иә. Сонда біздің баламыз кәдімгі қарапайым бала. Сонда бұл жерде не жасау керек? Баланы өзімізбен қабылдауымыз керек. Және де балаға келешекте кім болғысы келетіне біз оған рұқсат беруіміз керек өз таңдауын жасау үшін. Себебі біз өзімізді еске түсірейікші. Өзіміз таңдау жасаған кезде, егер де әке-шешеміз бізге қысым көрсетсе, біз оларға қалай қарайтын едік? Соны әрқашанда еске түсіру керек. Енді екінші бір бөлік ол балалардың өткені, қазіргі шағы және де болашағы. Бала кішкентай кезде бізді қалай қабылдайды? Бізді үлкен, өте ақылды, өте күшті тұлға деп қабылдайды. Сонда біз оған кішкене ашуымызды білдірсек, мен дұрыс емес адаммын, мен өте көп қателік жасадым, менің анам немесе әкем мен үшін көңілі түсіп кетті деп, одан да қатты өзін баса береді. Ал бала басқан кезде біз оған одан қатты ашуланамыз. Енді осы шаққа келетін болсақ, осы шақта бізде, мысалы, бала жасына қарай әр түрлі мәселелер туындауы мүмкін. Баламен араласып жүрген кезде біз. Мысалы, қазір өте үлкен мәселе болып жүр, ол әр түрлі гаджеттар. Мысалы, телефондарды алатын болсақ, біз өзіміз не жасаймыз, бала тура соны қайталайды. Қайталаған кезде ол нақты осы шақта мен әкеме немесе анама ұқсағым келеді деп ойлайды. Соны қайталаған кезде біз ол мәселені дұрыс емес жағдайды өзімізден көрмей, баладан көріп ашуланамыз. Ал негізінен бала бізге еліктеп... Біздің көшірмейміз. Көшірмейміз, бізге еліктеп, бізге ұнағысы келеді. Енді болашақ. Бала болашақта өзін қалай көреді? Бала болашақта өзін әкесі немесе анасы ретінде көреді. Біздің көшірмейміз деп айттық қой. Сонда егер де сіз өзіңіз еш нәрсеге талпынбасаңыз, еш нәрсені қызықтырмасаңыз, сіздің балаңыз ешқашанда министр, президент немесе басқа қоғам қайраткері болмайды. Сол үшін де өзімізді түзеп алуымыз керек. Барлығын өзімізден бастауымыз керек дейсіз ғой. Енді дегенмен де бала болғаннан кейін бұзықтық жасайды. Сен өрескел жасалып тұрған қателікті көріп тұрып, қалай ұрыспайсың? Әрине, қалай атана үндемей оған президентім ау, данышпаным ау, сен осы бұзықтықты жасап қойдың ау деп қарап тұрмайды ғой. Баламен сөйлесу керек. Айғайлайды. Айқайлауға болмайды. Оның дұрыс емес екенін. Дұрыс емес екенін. Эмоция арқылы жеткізеді. Эмоцияны көрсетудің және көрсетпеудің мезеттері бар. Жақсы. Егер де бала бұзықтық жасаған балаға қалай әрекет жасау керек атана?
Мысалы, қандай бұзықтық? Бұл мәселеге тоқталу керек. Егер де бала жүріп жатқан машинан алдына жүгіріп шықса, болмайды деп айқалау, ол дұрыс. Ол дұрыс. Ол ненің белгісі? Ананың немесе әкенің дауысы көтерілген кезде, ол қандай белгі балаға стоп деген белгі. Ол дұрыс, ол жерде айқалауға болады, бірақ баланы арғарай ұрыспау себебі бала ол жағын арғарай сіздің айқалаған түсінбейді, түсіндіру керек. Тағы бір мәселе, ананың үнемі немесе әкенің дауыс көтеруі, ол өзінің балалық шағынан туындауы мүмкін. Өзіңізге сұрақ қойып көріңіз, мүмкін менің бір шешілмеген мәселелерім бар, немесе мен бір нәрсеге ашуланып тұрған шығармын, ол неліктен, ол неден туындайды? Сол кезде біз өзіміздің, егер де біз ашуымызды реакция деп айтатын болсақ, реакция әр қашанда белгілі бір мәселеден туады. Сол мәселемен біздің ашуымызды білдіргенімізге дейін бөліп алуымыз керек. Ол қалай бөлінеді? Мысалы, кейбіреулер өзінің саусағын қатты қысады. Себебі біз білеміз ғой, қазір бала бір нәрсе жасап қойды, мен ашуландым, қазір айқай саламын. Сол айқайлаған алдында саусағыңызды қатты қысып жіберсеңіз болады. Немесе білезік, немесе мынандай резинка тағып аласыз. Мысалы, енді ашуланып жатқан кезде, резинканы қатты тартып қалған кезде ауырлық сезімі туындайды, және де сіздің реакцияңызды тоқтатады. Сол кезде өзіңізді тәрбиелеу арқылы балаға дауыс көтермеуге үйренесіздер. Балаға не ғұрлым біз дауыс көтерсек, сол ғұрлым біздің бала бізден алыстайды, бізбен араласқысы келмейді. Өзі ашумен айтылған әрбір істе береке болмайды. Сондықтан да жаңаға амал тәсілдеріңіз маған ұнады. Өзім бұл есті тыңдап тұрып, біраз өзіме де біраз сабақ алып тұрған жайым бар. Құрметті жас ата-аналар, сіздердің де құлақтарыңызға алтын сырға. Жақсы, тағы да осы мәселеге байланысты, баланың жүрегіне сөзіңді өткізу үшін, баланы бірден сенің айтқаныңды тыңдайтындай, сені еститіндей және сен саған бағынатындай жағдайға келтіру үшін ата-ана қалай баламен қарым-қатынаста болу керек? Ең бастысы, ата-ана басқа адамдармен қарым-қатынаста өзін өте сыпайы, өте арнайы сөздерді таңдау арқылы сөйлесу керек. Мысалы? Мысалы, бізде болады, дүкенге барған кезде біреу итеріп кетеді, немесе ақшаны дұрыс санап бермейді. Сол кезде біз қандай реакция көрсетеміз? Біз айқалаймыз. Немесе әкелер көлігін айдап бара жатқан кезде бұл жерде де дауысын өте қатты көтереді. Өзіңізді бақылап отырыңыздар. Бала сіздің ісіңізді қайталайды. Және де әке мен ананың арасында қарым-қатынас өте маңызды бала үшін. Егер де әке мен ананың арасында белгілі бір ұрыс, керіс, немесе ашу болып жатса да, балаға оны қанша біз білдіртпейміз десек те, бала оны сезеді. Әрине. Сондықтан да балаға жүрегіне, баланың жүрегіне өзіңізді, сөзіңізді жеткізу үшін, бала сізді бірден тыңдау үшін, балаға ең алғашқысында айқаламау керек, бәрін түсіндіру керек, және өзіңізді өзіңіз бағалап жүруіңіз керек. Бағалап, өзіңіздің әрекетіңіз. Балаңның алдында сен өзің авторитет бола білуің керек. Иә, әрине. Әрекетіңмен, сөзіңмен, қимылыңмен, солай ғой. Жақсы, жалпы үнемі ұрысып, қазір енді шаршап жүреді адамдар. Жаңа дұрыс айттыңыз, өзінің ішкі дүниесіндегі ашу ызаны баладан алғысы кеп. Балаға айғайлау арқылы іштегіні шығарып жататын ата-аналарымызда жоқ емес. Осындай жағдай үнемі жалғасын таба берсе, ол баланы не нәрсеге алып келуі мүмкін? Ол баланы өте қиын жағдайға алып келуі мүмкін. Ол бізде психикалық бұзулар. Ол бізде баланың, мысалы, өскен кезде ата-анадан бас тартуы, қазір біз ондай жағдайларды өте жиі көріп тұрмыз. Баланың үйден қашуы, суицидтер. Сондықтан да балаға дауыс көтерер алдында ойлаңыздар. Менің бүгін балама дауыс көтергенім, ертең күні менің баламның болашағы қандай болады екен. Менің балам қазір қандай, өзін көңіліне қалай алып қалады оны. Не ойлайды. Өзіңізді де кейбір кезде естеріңізге салып отырыңыздар. Ата-аналарыңыз ашуланған кезде, дауыс көтерген кезде қандай сезімде болдыңыздар? Жақсы болды ма, сізге жаман болды? Яғни сен өз балаңды өзіңнен алыстатып жатсың. Әркез ұрысқан сайын араларыңыз алшақтап, бір-біріңізден алыстап бара жатқаныңызды ойласаңыз, кішкене қорқынышты, иә? Қорқынышты. Ал әрбір ана оны қаламайды, олай болған. Сондықтан да сіздің негізгі айтып отырған көптеген
кеңестеріңіз, ақылдарыңыз нағыз ескеретін жағдай. Ата-аналар ескерер жүрет деп ойлаймыз. Көп-көп рахмет. Арғарай жалғастырайық. Асыл сөз даналық ой ғасырдан ғасырға атадан балаға мұра күйінде жетіп отырған. Қазақтың мақал мәтелдері соның бірден бір айғағы. Мақал мәтелдер баланың сөздік қорын дамытып, тіл байлығын арттырады. Бүгін біз студияға келген балапандардан мақал мәтелдер сұраймыз. Сәлем, достар! Сәлем! Мақал мәтел білеміз бе? Кімнен бастаймыз? Жақсы. Отан отбасыдан басталады. Жақсы. Өзге елде сұлтан болғанша, өз елінде ұлтан бол. Жақсы. Бәрекелді. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Жақсы. Айта ғой. Дос басқа қарайды, дұшпан аяққа қарайды. Аха. Кәдіге. Әкесіне қарап ұлды, шешесіне қарап қызды таны. Жақсы, Кәнеке. Жұмсақ ағаш құртқа жем, жұмсақ адам жұртқа жем. Жарайды. Дұшпан күлдіріп айтады, дос жылатып айтады. Жақсы. Осы мақалды талдап көрекші, балалар. Дұшпан күлдіріп айтады, дос жылатып айтады. Кім қалайды сізде осы мақалды? Дос жылатып айтады, енді жақсы сөздер айтады, дұшпан күлкілі нәрселер айта береді. Дос саған болсын, жақсы болсын деп жанашып айтады, е? Шындығын айтады, ал дұшпан өз жабандығын жақсылық қып айтады. Жарай, дұрыс айтасың, дұрыс айтасың. Ал, Кәнеке, жігіт. Отансыз адам, ормансыз бұл-бұл. Жарайды. Міне нағыз патриот балалар. Тілмен жүгіргенше білімен жүгір. Жақсы, балалар, жалпы мақал мәтел деген не өзі? Апай, сөздер. Апай. Қандай сөздер? Нақыл сөздер. Нақыл сөздер. Мақал мәтелдер дегеніміз көнеден келе жатқан халықтың мұрасы. Жарайды, жақсы. Мақал мәтел? Мақал мәтел ол... Біздерге көп нәрсені... Үйретеді. Үйретеді, астарлап жеткізеді, е? Қысқа ғана... сөздің мағынасында терең-терең мағына жатады. Ол сөз әдебиетінің бір түрі. Жақсы, тамаша. Айта берінші. Жарайды, айта ғой. Ашу дұшпан ақыл дос, ақылыңа ақыл қос. Жақсы, оны қалай түсінеміз? Ашу дұшпан ақыл дос дегенді кім қалай түсінеді, балалар? Ашу деген ол дұшпан, саған жау, ақыл саған дос, ол сенімен әрқашанда бірге жүру керек. Ақыл адамға қандай жағдайда қосылады, не істегенде қосылады, кім білет? Қалай ойлайсындар? Білім ал, білім қайдан келеді бізге? Білім кітапта. Оқу арқылы білім жинаймыз. Білімді адам ол ақылды адам. Дұрыс. Не ексең соны орасың? Оны қалай түсінеміз? Өзің бірінші бастаған жұмысыңды аяғына дейін бітіресің. Болады, я. Еңбек етсең ерінбей? Тойда қарқан ерінбей. Я, яғни еңбек етсең соның жемісін жейсің. Ұстазыңды ұлы әкеңдей сыйла. Дұрыс. Ер қанаты ат. Жақсы. Айта ғой. Еңбектің наны тәтті, жалқаудың жаны тәтті. Апай, мен айтайшы. Ой, бәрекелді. Айта ғой. Ананың ізін қыз басар, атаның ізін ұл басар. Жақсы. Сен өзі өскенде кім боласың? Әкеңнің жолын қуасың ба? Атаңның жолын қуасың ба? Атаның жолын қылар. Апай, мен айтайшы. Жақсы. Айта ғой. Елін сүйген ер болар. Жақсы. Айта ғой. Әкенің берген тәрбиесін жүз мектепте бере алмас. Ой, қандай жақсы айтылған, е? Сен әкеңді жақсы көресің бе? Иә. Әкенің айтқан барлығын тыңдайсың, е? Иә. Дұрыс, әкені тыңдау керек. Әкеге қарап ұл өсер. Ал? Ата асқар тау, шеше бауырындағы бұлақ, бала жағасындағы құрақ. Жақсы, тамаша. Айта ғой. Күлме досқа келер бақ. Күлме досқа келер басқа. Жақсы. Жүз теңгең болғанша жүз досың болсын. Өте жақсы. Ұрыс алды ынтымақ. Сенің атың кім? Әміржан. Әміржан, сен қандай кереметсің. Міне, біздің Әміржан өте белсенді. Және? Қойш аяғы ілмек, қой аяғы кілмек. Сенің атың кім? Нұрали. Нұрәлі, қандай белсенді керемет дайындалып келген екен. Қыздарда бір мезгіл сөйлесін енді. Ұстаздан шәкірт тозар.
жақсы. Айта ғой. Тырласуға дос жақсы, сыйласуға жат жақсы. Жақсы. Айта ғой. Я қазір саған. Алып анадан туады. О, өте жақсы. Алып анадан туады деді. Оны қалай түсінеміз? Алып деген кім? Алып деген елдің қадірлісі және елге танымал адам. Өте жақсы жауап. Алып деп айтады. Дұрыс, батыр, нағыз сондай. Патриот. Жарайды, жақсы, өте жақсы жауап. Кәніке? Айта ғой. Ерді намыс өлтірер, қоянды қамыс өлтірер. Намыс деген не ол намыс? Намыс. Адамның намысына бір сөз тиет, сосын адам содан есінен талып қалуы мүмкін. Ал қоян бір қамысқа түсіп қалған кірет, кіріп кетет, сосын шыға алмай қалған кезде аңшы оны атып сайды. А, солай, ой, бәрі келді. Намыс дегенді кім қалай түсінеді, сонымен, балалар? Ел іші алтын бесік. Жақсы, намысты тағы да түсіндіріңіп беріңдерші, мен түсіне алмай отырым. Намыс дегенді қалай түсінесіңдер? Намыс ол батыл нелі. Нағыз ер азаматқа тән қасиет, намысты болу керек, солай ма? Нағыз ер жігіт намысты болу керек. Женісті бермеу керек. Айта ғой. Көп аузы дуалы. Жарайды. Кітап алтын қазына. Жақсы. Біз неге атсалыспай тұрмыз? Айта ғой, айта ғой. Еңбектің наны тәтті. Жақсы. Айта ғой. Арман жоқ, жігіттің дәрмені жоқ. Ой, қалай түсінеміз бұны? Армандау керек деген сөз, е? Армандамасаң ұмтылмайсың. Ал сендердің армандарыңа құлақ түргің кеп тұр. Кім нен армандайды? Мен боксер болғым келеді. Бәрі келді, боксер. Мен ақын, жазушы және қадірлі адам болғым келеді. Атақты, абыройлы адам болғым келеді. Мен каратист болғым келеді. Каратист, боксер. Атақты адамдардың бәрі қасымда отыр менің. Ал? Мен... Нен армандаймыз? Мен өскенде... Президент бұл. Мені президент та бүгін біздің қасымызда отыр. Мен өскенде жүзуші болам. Я, кереме, жүзгіш, я. Мен өскенде дәрігер болғым келеді. Жақсы, адам емдейтін дәрігер да бүгін біздің ана мен балада. Мен өскенде стюардесса болғым келеді. Мені ке, әуеде жүрген біздің стюардесса дейді. Мен полиция болғым келеді. Жақсы. Мен президент болғым келеді. Мені екі президент. Жақсы, кім боласың өскенде? Хоккейст. Хоккейст та бүгін біздің ортамызда. Ой, балалар, сендер кереметсіңдер. Әдемісіңдер, таланттысыңдар, намыстысыңдар, күштісіңдер. Сендерге қарап мен бүгін дән риза болып отырмын. Көптен көп рахмет айтамын, айналайындар. Аман болыңдар, бақытты болыңдар, армандарыңа жетіңдер. Анаңа ауыр сөз айтпа, атаңа ауыр жүг артпа. Ата-ананың қарызы ұрпақтың өмірлік парызы дейді қазақтан алыға. Біз осымен бағдарламамызды тәмәмдәйміз. Ата-аналар аман, балалар бақытты болсын.